дыбыс жарық кеш жарық микрофон көрермен шапалақ көңіл күй керемет армысыздар көптері саябағының қонақтары көңіл күйлеріңіз қалай жайдары көңілі көңіл ашық алматы қаласының және тұрғындары қош келдіңіздер Добрый вечер, дорогие гости самого прекрасного, самого красивого парка Коктебель. Добрый вечер, дорогие телезрители музыкального телеканала Жұлдыз ТВ. Әрине, бүгін міне Саяна қарындасымызбен Алматы Коктебель саябағындағы тамаша Жұлдыз ТВ арнасының сүйікті көрермендері бар мысыздар сіздер осында? Бүгін міне сіздерге тек қана Жұлдыздар Коктебель атты музыкалық кешіміз бастауға сіздердің көңіл күй шапалақтарыңыз естілмей тұрған сияқты. Саяна, қалай ойлайсыз? Так, тебе не слышно. А сейчас мы давай сделаем так. Друзья, вас не слышно? А это мин горячо, мин достар дислмей тур, енді маған хат естілер ме екен? Кәне-кәне, достар. Ну и, конечно же, мы очень рады видеть вас, и мы очень рады вновь встрече с вами в этот прохладный вечер осени, верно, Сағыныш? Әдемі, көктемгі көктемнен өткеннен кейін күз келеді, білесіздер, жаз өткеннен кейін күз келеді, салқын күз келгенде адамдар сайдан салқындайды, бірақ сіздерді бүгін біз салқындаттырмаймыз, тек қана жаздың ең соңғы айларынан кейін басталған күз айында жылу сыйлайтын жұлдыздар келіп отыр, Саяна. Конечно, конечно, но мне позволь сказать то, что, дорогие друзья, ну а если вы готовы зарядиться позитивом, прекрасной энергетикой на всю предстоявшуюся неделю, то мы готовы начать. Әрине, онда біз бүгінгі кешімізді бастайтын қазақ эстрадасында сіздер білесіздер ма? Жан Сәулем атты әннің авторы. Ах, Сәулем, жаным. Сол әндерді білесіздер ма? 90-шы жылдардағы қазақ эстрадасы хит болды. Ретро хиты. Мне кажется, вот взрослые знают. Поднимаем руки к тем, кто знает. Қолда гитарасы бар ол кісінің, шашы ұзындау. Кімді ойлайсыздар? Ай-ай-ай, міне біліп отыр осы ендеше. Кешімізді арнайы бастайтын қазақ эстрадасы ретро жұлдызы. Осы Алматы Көктөбе тұрғындарының көшемет құрметіне алайықты болып келіп отқан. Өктем Алтайым. Ортада кенеке. Қошемет құрметтеріңіз. Шапалақтарыңыз енді өктем ағама. Как ваше настроение? Қош келдіңіз аға. Өктем Алтайым сіздермен бірге. Бақытқа толы, шаттыққа толы күндер сыйлайын мен саған. Арманға толы, ой жұлдызға толы түндер сыйлайын мен саған. Көңілім күз боп торса да, мұз боп сынса да, сені сүйіп өтемін аяулым. Көңілім күз боп торса да, мұз боп сынса да, сені сүйіп өтемін аяулым. Сені сүйіп өтемін аяулым. Сенсің, айымда сенсің, бар жұлдызымда бір өзің. Ғашық еткенде, асыл еткенде, жайдары жазда мінезің. Жүрегім от боп жанса да, шоқ боп қалса да, сені сүйіп өтемін аяулым. Жүрегім от боп жанса да, шоқ боп қалса да, сені сүйіп өтемін аяулым.
болса да сені сүйіп өтемін аяулым жүрегім жылап тұрса да жырлап тұрса да сені сүйіп өтемін аяулым жүрегім жылап тұрса да жырлап тұрса да Al kettik ar qaray. Almatını süyemiz, Köktebeni süyemiz. Al endi sal köngdirek. Şapalaq soğaslar endi bul jerde. Köngülüm mayalıp uçqan, jüregim mau jalın qışqan. Sağan degen mahabatım sargayuda sağınıştan. Sensin benim asıl enim, ben özünge asığamım. Jan tenim beni süyüp tura, sezimimdi jasıramım. Ardağım benim, armanım. Тағы да сіздерге жаңа ән орындап берейін. Кінәлі сен емес, кінәлі мен емес, кінәлі жүрегім сені сүйген. Қабылдаңыздар. Есімге сол кезім оянды ол сезім, айыбым жоқ сені,
Al endi bir biylik. Sizler jawratıp aldınız mı deyme bir qaşığın degen endi. Orındaym sizler biylesizler ya? Al getir, jaqta tüsürüngizler, siz biylep jatqan qızlar jigitler. Hop! Endi şapalaqni soğay, qolumuz aspan köterip. Ho! Canım, can küyümde sizin üge kalaysın. Bakıtıma seni balay verdim bağım. Nege mağan emge tülev karaysın. Maha bak ban yüreğim de mende bakı ölmeydin. Mende gomur gır turğuzan onara. Sezimim bar da ulğa da jaunğa da sönbeydin. Sululu I'm
Sensin asılım Kim müldür bağatın Iş yeşülü kanatın Kümülümdün özinesin Kaşığım Әсем әндермен тербеп жүрген Өктем Алтаев бүгін бізде қонақта. Хош келдіңіз, аға. Хош келдік, хош келдік. Қайырлы кеш. Көңіліңіз қалай? Көңілі тамаша, керемет. Көктөбенің төбесінде енді мынандай тамаша атмосферада керемет болмау мүмкін емес. Концертіңіз ұнап жатыр ма сізге? Концерт маған өте қатты әсер беріп, қатты ұнап жатыр, өйткені мен өзім осы концертке көптен бері қатысқым келіп жүрген. Жаз бойы демалдық, ары қыдырдық, бері қыдырып әйтеуір бүгін сәттісі отырды осы концертте ән айтуға. Соны өзім бақыт санап тұрмын, қандай тамаша мына жастарымызды көріп, Алматының төбесінен кәдімгідей көріп тұрып, мынандай таза ауада ән айту деген керемет. Рахмет сізге. Енді барлықтарыңызға үлкен рахмет тілеймін. Өзімнің осындай тыңдармандарым арасында, осындай тамаша жастардың арасында ән айтқаныма өзім бақыттымын деп есептеймін. Тыңдармандарым, сіздер аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Тек қана үлкен сахналарда, концерттерде бір жақсы бір көңіл күймен жолыға білесіздер мен. Рахмет аға сізге көп. Қадірменді достар, бүгін Жұлдыз ТВ арнасының Жұлдыздар Көктөбеде ән кешінде қонақта біздің сүйікті жұлдызымыз әнші Алтынбек Тәшімбетов. Қош келдіңіз аға. Қайырлы кеш. Көңіл күйіңіз қалай аға? Жақсы, Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Керемет. Айтшы жаным, ұнатып ем, жан сырым, аққумсын аңсаған әндерінің орындаушысы біздің сүйікті әншіміз Алтынбек Тәшімбетовтің қандай жаңалықтары бар екенін сұрап білейік. Енді көбісі айтып жатады, неге Алтынбек жоғалып кетті деп. Енді қазір үш баланың әкесі балдардың жаңағы сабағына барып келуін қамтамасыз етіп жатқан жандармыз. Бірақ ән тоқтаған жоқ, жаңа әндер өте көп. Және де Аллах бұйыртса, жаңа бейнебаян түсіргелі жатырмын. Қалай көңіл күйлеріңіз, Көктөбеде қонақтар және қала тұрғындары, дауыстарыңыз естілмейді ғой. Қандай керемет, айтшы жаным, тек шының да түсінбедім мен мұныңды дейді. Саяна, бұл кім? Әдемі ән. Қандай ән? Әдемілігіне қоса сағыныш, бұл керемет бір ностальгия сыйлайтын ән. Себебі бұл ән талай ғашықтардың, талай бір-біріне махаббат сезімі бар адамдардың кереметтей махаббатының символына айналған ән десем, мен шатаспаймын. Жастар бар ғой деймін, сол әнді тыңдап жүрген шатта дауыстар естілмейді ғой. Қазіргі жастардың махаббаттары енді жарқылдап естілу керек. Ендеше біз осы орындаушы жайлы кішкене мағлұмат бере кетейік. Бұл орындаушы өте жаңалықтан ешқашан жалықпайды, оны білесіздер. Сахна өнерінде біраздан бері емес, бұрыннан бері қазақ өнерінде өзінің ел таңбасы, қол таңбасын тастап келатқан өте керемет орындаушы. Халықтың жүрегінен ерекше орын таба білген орындаушы, кереметті әнші. Сахнада
Алтынбек Ташымбетов бұлдарыңыз келіп отыр. Қошеметтеп, құрметтеп, Алтынбек Ташымбетов бұлдарыңызды ортаға шақырамыз. Шабалы қайда? Көңіл күйлеріңіз, Алтынбек Ташымбетов. Ассаламу алейкум. Өзің ел таңбасы бар әнші ғой. Сетка. Берік. Қайырлы кеш баршаларыңызға. Всем добрый вечер, деп бастайық. Қайырлы кеш. Жұлдыз ТВ телеарнасы ұсынған осындай концертке қош келдіңіздер. Жарамайық көктөбе барсыздар ма? Әт көңілдірек билейік, сөзім білсек қосылып айтайық. Altyazı M.K.
Ay berekeldi keremet. Arqara bilimiz ba dostlar? Kettik. Biraz eskenderdi eske alayık kettik. Şığız metinde. Давайте потанцуем под восточные ритмы деп қояйық та кеттік. Көңілге қалай бәрі дұрыс па көктөбе? Кеттік көңілдер билейміз, жарамаймыз. Saran kütüp edim tağan tapay ber boludu kançadan sıbayalıq sen sağan dastanu da sen sağan berinde de yeng bastısı takaparlıqdan sağan arna bəzimən sağan er tanımdı xan sağan aydın köldü araylar aqqum sınan sağan bulun verdi joqşuğar mindi aşıq dən sağan Жазам саған, соның бірін өзің тағы Шығарсың оған саған Қызық саны қанша жан Қызғану ме баршадан Қосылуды тосу менен Қанша мезгіл шаршаған Арнап әзімен саған Әр таңымды қарсалам Айдын көлде арайлы Аққуымсың аң саған Бұл өмірді жоқ шығар Менде ғашық дәл саған Kervet ket köngül direk. Dostlar, жақында жаңалық естісіңіздер ғой, 27-сінен бастап бүкіл Қазақстанда тойға рұқсат берілді. Сондықтан тойды сағынған болсаңыздар, соның кішкене атмосферасын бүгін сіздерге берейік. Көңілді бір тойдың әнін орындап берейінші жақсылап тұр. Баршаларыңыздың үйлеріңізге тойға жақсылыққа барайық. Кеттік! Берейік, давайте! Kesittirdim qoğrau keş qoğırda Qoğır güzde qoğraptın bir qızın Ey! Ketim ketim deyip aldaysın Jetim jetim deyip qalmaysın Süyem desem de nanbaysın Ey qoğır at kız qandaysın Ketim ketim deyip aldaysın Jetim jetim deyip qalmaysın Süyem desem de nanbaysın Ey qoğır at kız qandaysın
Can dünyamda kitti samkap jelede Ketim ketim deyip aldaysın Jetim jetim deyip kalmaysın Süyem desem de nanbaysın Ey qoŋgır at kız qandaysın Ketim ketim deyip aldaysın Jetim jetim deyip kalmaysın Süyem desem de nanbaysın Ey qoŋgır at kız qandaysın Сол сәтте аяғасты қоңыр түсті ұнатым Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десем де нанбайсың Әй қоңыр ат қыз қандайсың Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десем де нанбайсың Әй қоңыр ат Ketim ketim deyip aldaysın Jetim jetim deyip kalmaysın Süyüm desem de nanbaysın Ey qoŋgır at kız qandaysın Ketim ketim deyip aldaysın Jetim jetim deyip kalmaysın Süyüm desem de nanbaysın Ey qoŋgır at kız qandaysın Ey qoŋgır at kız Түрндегі Көктөбе саябағындағы бүгінгі концертіміз қонағы Дидар Каден. Қош келдіңіз аға. Қош көрдік. Көңіл-күйіңіз қалай? Көңіл-күй керемет. Концерт сағынып қалыппыз карантинде. Сөйтіп, бүгін енді осы Алатаудың етегінде, Көктөбе шыңында алматылықтармен, Алматы қаласының қонақтарын әнмен көңіл көтереміз. Қандай әндер орындамақсыз? Негізінде жоспар бойынша Осы ұйымдастырушылар билететін әндер сұрап еді, бірақ ең алғашқы ән ана туралы болады, сөйтіп ары қарай билететін әндерге өшеді. Өнер адамының, халық әртісінің баласына екесесін көзбен қарайды да. Сол жағынан өте қиын, себебі енді бірдеңе білдірмегеннің өзінде де, тіпті қуанышты жағдайдың өзінде Лидия Каденованың баласы, Лидия Каденованың ұлы деп жаңалықта сөйтіп басталады да. Сондықтан да екесе өнер адамдарына қарағанда сол өнер жанұясында дүниеге келгендерге екесе қиын. Жалпы сіздің өнерге келуіңізге анаңыз әсер етті ме? Негізінде ата-анам қарсы болған басында. Енді себебі өйткені үйдегілердің барлығы өнерде болды. Өнер жолы қиын, қайтесің деді, бірақ қан бар, сосын бала арман бар. Сөйтіп документімді 9-шы сыныптан кейін алып, колледжге өзім барып, түскен кезде бірақ айттым. Қалай қабылдады ата-анаңыз? Басында ойланды, кейін батасын берді. Енді өзің таңдаған екенсің, жарайды деп. Дидар аға, өзіңіздің сүйікті халқыңызға, тыңдармандарыңызға сәлем жолдап жіберсеңіз. Барша қазақ еліне жалынды сәлем. Осы барлық алдағы келе жатқан, өткен кеткен мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Жүздеріңізден күлкі кетпей, өмірлеріңізде қызықты сәттер көп болсын. Бір қошеметті қойсаңыздар қалай болады? Достар, Саяна, сен қалай ойлайсың? Өнер адамның баласы өнерде жүрсе, жауапкершілігіне де басқан әрбір қадамнан да сақ болу керек деген бір жақсы сөз бар. Әрине, сенмен келісемін Сағыш, сенің ойыңды толықтай мен бөлісемін. Алайда өнерде жүрген өзінің де жақының да халықтың алдындағы абыройы беделі асқақ болып, сүйікті халықтың алдында еркелеп жүре бергенге не жетсін? Иә, дұрыс айтасың Саяна.
Мен ол кісінің анасын айтқым келіп отыр. Мына қазақ театрында үлкен ол кісінің жолы майталман Лидия Каденова апамыздың сөзін тілеге тиек етіп айтып отқан жөнім ғой менің. Аха, сағыныш, олай болса дәл қазір сахнаға кімді, қандай өнерпазды шақырғың келіп тұрғанын мен бірден түсіндім. Және халық та біздің достар да түсінген болар. Олай болса Дидар Каденде халықтың жүрегінен ерекше орын тапқаны қашан? Олай болса сахнаға шақырайық. Әрине, қошемет құрметпен Дидар Каден ұлдарыңызды, кәнеке қошемет. Құрметтеріңізбен бүгінгі. Болсын, Дидар Каден. Assalamu alaikum. Кештеріңіз көңілі өтсін. Алғашқы ән аналарға арналады. Қабылаңыздар. Әдем оның әрбір сөзі, ғажап сұлу оның көзі. Сен деп өмір сүрген кезі, әдем әсем күлген кезі. Әдемілер әлемінің әдемісі, барлық перзент жүрегінің жан емісі. Айырбастай алмаймын әкелсе де, бүкіл әлем алдыма әдемісі. Себебінің жауабы біреу ғана, әдемісің анашым, әдемісің. Өзіңе тән әдемілік, күлсең тұрған әлем көліп. Ең әдемі аналарға ән арнадым әдеміға. Әдемілер әлемінің әдемісі, барлық перзент жүрегінің жан емісі. Айырбастай алмаймын әкелсе де, бүкіл әлем алдыма әдемісің. Себебінің жауабы біреу ғана, әдемісің анашым, барлық перзент жүрегінің жан емісің. Айырбастай алмаймын әкелсе де, бүкіл әлем алдыма әдемісің. Себебінің жауабы біреу ғана, әдемісің анашым. Әдемілер әлемінің әдемісі, барлық перзент жүрегінің жан емісің. Айырбастай алмаймын әкелсе де, бүкіл әлем алдыма әдемісің. Себебінің жауабы біреу ғана, әдемісің анашым, әдемісің. Көп рахмет, жүзі жарқын құрсақ алтын аналарымыз аман болсын. Ал енді көңіл көтеріп билейік. Келесі ән сіздердің құрметтеріңізге қабылдаңыздар. Ойнама деп аталады. Жылынып билеп тұрайық, кеттік. Шаршамаймыз, көңілдірек бірге! Ақ дидарыңнан айналайын, ойлама мені дейсің ау, ойланайын. Айдай жүзіңді жасырмаша, айғарап жүрме, айғарайын.
өмір сүре бермей жазайық жаңа өмір баян жаным сенен артық емес қыз жібекте Ләйледә бірақ мені төлеген деп мәжнүн деп ойлама Ләйледен де жібектен де артық көрген сезімді байлама лайлама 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 сенің көркіңден береді шабытқа да шайға да анам саған қарасын шықарағандай айнала Şımdan kim görmeydin bu keremet sezimmen oynama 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 Qaydasızlar esimey köngülü qayda Almatı qaydasızlar Kız Jibekte Ләйледә Bırak meni tölegen Dep Mäjnün Dep oylama Ләйледен de Jibekten de Artık körgen sezimde Laylama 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 Şanım senin artık emes Kız Jibekte Ләйледә Bırak meni tölegen Dep Mäjnün Dep oylama Ләйледен de Jibekten de Artık körgen sezimde Laylama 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 Senin görkünden beri Şabıtka da şayga da Anam sağan karasın Şıkarağanda yaynağa Anaşımdan kim görmeydin Bul keremet sezimmen Oynama, oynama, oynama Oynama, oynama Kök rahmet Дидар кәден алдырыңыз, кәнеке жастар қошеметтеріңіз қайда? Шапалақтарыңыз естілмей отыр ғой, кәнеке. Құрметті достар, өздеріңізге арналған жұлдызды телеарнасының мерекелік кеші ары қарай жалғасады. Және де сағыныш дәл қазір сахнаға шығатын ерекше гүліміз жайлы айтатын болса, ол осындай көрермендері сүйікті тыңдармандарының құрметіне сонау Нұрсұлтан қаласынан жол жүріп келген ерекше өнерпаз. Әрине, Саян айтып тұрған қарындасымыз қазір осы сахнаға шығатын Көктөбеде жарқырап Астанадан келсе де, ол кісі Қытай Республикасында жүргенде де үлкен байқауларды жеңімпазы. Ол кісі тек қана біздің егеменді еліміздің еңсесін аңсап, сол ата жұрттан елімізге келіп, міне бүгінгі осы Көктөбе сахнасына тағы да Астанадан келіп, сіздердің бір абыройларыңызға бір шапалақ ұрып қойсаңыздар. Ерекше қошеметпен, ерекше ықласпен қарсы алайық сахнада Жұлдыз Тайман. Әрине, қарындасымыз тек қана әнші емес, үлкен киноларда, телебағдарламалар жүргізіп жүрген қарындасымыз. Қошемет, құрмет, қош келдіңіз. Қайырлы кеш, Көктөбе, қайырлы кеш, Алматы. Осы әнім сіздерге арналады. Қабыл алыңыздар. Ең соңғы жалы Жаным бар
жауапсыз қала. Рахмет. Келесі ән қазақ еліне, жерімізге, елімізге арналады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елі. Қазақтың түгел алашы. Кең байтақ даласы, жастары бар жалындаған, батырдың баласы. Бүгінде қараны қалықтап мәңгі, өзіңе арнадым осы бір әнді. Қазақтың даласы, Көктөбеде ән кешінде сұлу да сымбатты әнші журналист қыздарыңыз Жұлдыз Тайман, қош келдіңіз. Қош көрдік, қош көрдік. Сәлем, кеңіз қалайыңызға. Көңіл күйім өте тамаша. Керемет. Ендеше сұхбатымызды бастайық. Жалпы Жұлдыз ханым, сіз осы біздегі Жұлдыз арнасындағы ән кешіне сонау елордамыз Астанадан келіп тұрсыз. Иә, қуаныштымыз. Бізде алдағы уақытта мәдениеттің қаласы, мәдениеттің ошағы Алматы қаласына көшу ойыңызда бар ма?
Негизи армандарыбыз бар Алматы қаласына көшіп. Деген себепте біздің Алматы өнердің ошағы дейді, өнердің ордасы дейді. Сондықтан да өнер адамы ретінде Алматыға келу арманым бар, бірақ дәл қазіргі сәтте жұмыс сол жақта, бала шағамыз сол жақта. Сондықтан осы армандарымызға қазіргі сәтте жете алмаймыз. Керемет. Алда уақытта біздің үлкен Алматы қаласы сіздерді күтетін болады. Жалпы Жұлдыз ханым, үйде мектепке баратын балалар бар ма? Бар әрине. Ал қазіргі таңда офлайн оқу басталды, яғни балаларымыз мектепке дәстүрлі түрде оқып жүр. Ал сізге үйдегі ұл қызыңыздың мектепке барғаны қиындықтар туғызып жатқан жоқ па? Негізі біраз уақыт онлайнменен кішкене үйреніп қалған екенбіз үйде балалармен бірге сабақ, тамақ бәрі бірге деп. Енді офлайн басталғалы бері кішкене қиындықтар туылды. Себепте уағында балаларға тамақ дайындау керек, уағында мектепке шығарып салу керек деген сияқты. Анда Жұлдыз ханым, сұрайыншы, үйдегі балалар жаңа айтып отырсыз мектепке барады. Жалпы сізге ұқсағысы келіп, өнер жолына қадам басқысы келіп жүрген жоқ па қазіргі таңда? Ұлдарым сондай ой жоқ сияқты. Бірақ кішкентай бір жасар қызым бар, мен міндетті түрде өнерге тәрбиелеймін деген ойым бар. Себепте анда-санда ән айтқанда менімен бірге ән айтады. Қаншада қызыңыз? Бірден бір ай асты. Ох, керемет, тамаша. Алдағы уақытта анасы екеуін біздің сахнамызда күтетін боламыз. Рахмет Жұлдыз ханым, бүгін бізге келіп, өзіңіздің жаңалықтарыңызбен бөлісіп жатқаныңызға. Біз әрдайым қуаныштымыз. Біздің Жұлдыз арнасының есігі сіздер үшін әрдайым ашық. Бүгін біздің Жұлдыздар Көктөбеде ән кешіне келген жас әнші, талантты әнші көпшілікке өзінің керемет әндерімен тыңдармандардың сүйікті әншісіне айналып жүрген Иса Алимұса қонақта. Аға, қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіліңіз қалай? Әдемі, бәрі жақсы, Аллаға шүкір. Жақсы, күшті. Кеше ғана әлеуметтік желіде дейді деген ән шықты. Құттықтаймыз. Тұсаукесер бүгін болады ма? Рахмет үлкен. Енді біріншіден қазір бірінші әніміз болашақ келіншегім деген әнді орындаймыз. Еламан Батыр деген бауырыммен өзімнің. Содан кейін атаның айдан алған ба дегенде бір көп болған жоқ шыққанына. Одан кейін дейтін айтып көреміз, бұйырса. Міндетті түрде. Құттықтаймыз, аға. Жалпы аға, осы ән әлемінде көптеген дуэттер жазып жүрсіз ғой, әр әншімен. Алдағы уақытта кіммен дуэт жазғызыңыз келеді? Бұйырса, енді өзімнің үзеңгілес бауырым Бауыржан Ретбаевпен дуэт жоспарлап жатырмыз. Алла қаласа бір айдың көлемінде шығып болу керек. Керемет, тамаша, біздің арнамыздан сіздердің әндеріңізді күтетін боламыз ендеше. Аға, жалпы елімізде музыкалық байқаулар, конкурстар көп. Біз сізді де сол Қазақстан дауысы Mozart Live жобасынан бері танимыз. Қазақстан дауысының жаңа маусымына бармаған себебіңізді айтып берсеңіз. Енді бармаған себебім болғанда мен екінші маусымының гранд финалисті болдық. Біраз жеріне ден бардық, одан кейін қайттан Қазақстан дауысына барған бір кішкене ұяттау болды. Қайта-қайта бара бергеннен бір өзім ұялдым шынды керек, содан кейін кішкене. Бірақ негізі Қазақстанда болған конкурстың біразіне қатыстым. Білеміз, иә. Жалпы аға, жақында болғанда кеше Инстаграмда той маусымы ашылды деп жатыр. Енді алдағы уақытта Қазақстанымыздың түкпір-түкпіріне шақыртулар келіп жатыр ма тойға? Иә, шүкір. Той барлығы болып жатыр негізі. Аллаға шүкір. Енді қысылмай, жасырмай айтатын болдық қай жақтарды екен. Алдын жасырып кішкене тығылып жүретін едік, қазір ондағы жүрмейтін болдық. Аллаға шүкір. Артынан емес, енді алдынан кіреміз. Иә, алдынан кіріп жүріп қой. Иә, керемет. Құрметті көрермендер, осындай керемет көңіл күймен бүгін біздің әншіміз, сүйікті жұлдызымыз Иса Алимұса сіздерге өзінің керемет әндерін орындайды. Сондықтан біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Бүгінгі Жұлдыздар Көктөбеде концертінің қадірлі қонағы Еламан Батыр бізде қонақта. Қош келдіңіз, аға. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша, керемет. Концерт ұнап жатыр ма сізге? Тамаша, ерекше ұнап отыр. Тамаша. Жалпы шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Жаңалықтар өте көп. Енді алла нәсіп етсе, жақын арада бейнетаспа бұйырса жолдама алатын болады халықтың көзайымына. Иса Алимұсаев бауырыммен орындалатын әнге бұйырса жақын арада бейнетаспа. Біздің осы көңілді кешімізге қандай ән алып келдіңіз? Мен қазір енді жеке ән емес, бүгін Иса бауырыммен бірге болашақ келіншегім деген көптің сұрауына еленген әндердің бірін осы бүгін кеште Көктөбенің қонақтарына арнайы сыйлық ретінде алып келдім.
Рахмет сізге. Жалпы өзіңіз қай жақтың тумасыз? Қарағанды, Жаңарқан тумасымын. Қарағандылықтарға жалынды сәлем жолдасаңыз болады. Қарағанды, Жаңарқа тұрғындарына баршасына маған қолдау көрсетіп, әрқашанда жанынан табылатын ақылшы аға бауырларының баршасына өмірлеріңізге сәттілік, ешқандай қиыншылықтар тумасын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет сізге аға көп-көп. Ал енді Саяна, дайындал. Мына қазір сахнаның сыртында мына біздің қыздарымыз неге жиналып қалған білесіз ба? Ал сұрайын, неге жиналып тұр екен? Оо, сіз оны білмей тұрсыз ендесе, бүгін қазір біздің осы сахнамызға осы жігіттердің өзінің көңіл күйлеріне әрбір қыз армандап тұрған азамат шығайын деп отырған байқатырсыз ба? А, олай болса қазір сахнада өнер көрсететін сондай бір сымбатты, сондай бір көрікті жігіт болуы мүмкін, иә? Өте керемет айтты. Сол жағын енді қазір сіздер осында өздеріңіз көретін боласыздар. Саяна, біз ортаға сол кісіні көп күттірмей шақырса қалай қарайсыз? Әрине, әрине, олай болса бірге хабарлайық, я? Сахнада Иса Али Муса және Еламан Батыр. Қошеметтеріңіз болсын. Қошемет, құрмет, жігіттер келе жатыр міне ортада. Қыздар, шабалақтарыңыз қайда? Көңіл күйлеріңіз сіздермен бірге. Ассалаумалейкум баршаларыңызға, кеш қайырлы болсын. Шығар, шығар. Айдай сұлуым менің, болайын тең сенің. Жауқазындай жанарыңнан бақыт көруші едім. Сенің мекен жайыңа асығып келуші едім жаным. Болашақ келіншегім, сөзіңе жұбанамын. Бақыттан жылағаным, еркесі бір әке, үмітісің бір ананың. Барыңа қуанамын, жаным ашын адалым ау. Тәңірді сорағаным, әлем сұлу жаным, сенің күлкің секілді. Бірге жүрсек бір ғасырда бір күн секілді. Сен періште болуың да мүмкін секілді. Махаббатым, біздің сезім тарихта жоқ сезім секілді. Осы күндерің бақытты кезім секілді. Өмірдегі сенің мөлдір көзің секілді. Махаббатым, сен хитсің біздің үйде, әйелім болмай жатып. Отбасымның мүшесі бол, жаным балдай батып. Жүрсің ғой атанама, күн сайын шай қайнатып. Шіркін, шіркін ай қандай бақыт, сөзіңе жұбанамын. Бақыттан жылағаным, еркесі бір әке, үмітісің бір ананың. Барыңа қуанамын, жаным ашын адалым ау. Тәңірден сорағаным, әлем сұлу жаным, сенің күлкің секілді. Бірге жүрсек бір ғасырда бір күн секілді. Сен періште болуың да мүмкін секілді. Махаббатым, біздің сезім тарихта жоқ сезім секілді. Осы күндер ең бақытты кезім секілді. Өмір деген сенің мөлдір көзің секілді. Рахмет. Ассалаумалейкум баршаларыңызға, кеш қайырлы болсын. Дәл осындай көңіл күймен Рамазан Амантайдың әнімен сөзіне жазылған сіздердің құрметтеріңізге дейді деген әнді қабыл алыңыздар. Тек сіздер үшін. Көңілдірек. Yeah.
Рахмет. Жастар қош еметтеміз. Кенеге шабалақтарыңызды айтамыз. Көңілгілеріңіз қалай болып жатыр? Көктөбе тұрғындары, қала тұрғындары, достар. Енді Саяна неге екенін білмедім, алайда жетіген аспабы оның үні. Енді жалпы көпшілікке мағанда ол сізге де осы біздің көрермендерге ұнайды деп ойлаймыз. Әрине, Сағыныш, дұрыс айтасаң, қазақ даласындағы көненің сонау көзі болып келе жатқан аспаптарымыз біз бірі жетіген аспабының әрдайым үні ерекше, үні сазды болып келеді. Ендеше ортаға жетіген ансамблінде әрқашанда он саусағынан балы тамған әр әнді орындағанда өзінің сұлулығы әншілігімен керемет тамашаны шырқағышы біздің ортаға шақырайық деп отырған қарындасымыз. Әрине, олай болса үлкен қошеметпен, үлкен құрметпен ортаға шақырғым келеді. Мәрмәр қыздар тобы және де жетекшісі Назгүл Абибекова. Ал енді сіздердің құрметтеріңізге қазақтың халық әні әрі айдай орындайтын мен Назгүл Абибекова және Мәрмәр тобы, қабыл алыңыздар. Енді жұп болсын, өздеріңізге тағы да белгілі танымал ән, әлемге танымал ән, миллионы алықрос. Қабыл алыңыздар, билей, қол шапалақтап, қабыл алыңыздар, бірге айтайық, кеттік. Жил-был художник один, домик имел и холст. Актрису любил ту.
свой дом, продал картины и кров, и на все деньги купил тело ему. Цветы. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Арасында мынадай қазақылықтың арасында мен өте қуанышты болып тұрмын. Қош келдіңіздер қыздар. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Де бүгін қонақта Назгүл Абибекова өзінің Мәрмәр музыкалық тобымен жетіген ойнап қазір ғана сахнадан келді. Қош келдіңіз Назгүл ханым. Қош көрдік. Көңіл-күйіңіз қалай? Өте керемет. Көктөбенің кешінде өте керемет болып тұрмыз бүгін. Ашық аспан астындағы концертіміз ұнап жатыр ма сізге? Әрине, әрине. Халқымда қошеметі керемет болды. Қыздарыма деген қошеметі керемет болды. Өте қуаныштымын. Жалпы, шығармашылығыңызда қандай жаңалық болып жатыр, апай? Біз жаңа орындаған Әри айдай деген әнімізге жақында бейне баян түсірдік. Жақында сіздердің телеарналарыңызда тұсауын кесеміз. Өзіңіздің қыздарыңыз жайында айтып кетесіз бе? Біз Мәрмәр өнер білім мектебінің жанынан құралған Мәрмәр деген группа тобымыз. Қыздарым 5 жастан бастап, міне кішкентай 6 жастан бастап 13 жасқа дейін. Халықтың сүйікті әншісі Дана Кентай бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз Дана ханым. Қош көрдік. Көңіл-күйіңіз қалай? Керемет барлығы. Көктөбеде концерт ұнап жатыр ма сізге? Әрине, енді біраздан бері бұндай концерттер болмай кетті. Қалай айтсам болады? Халық сағындық, халық бізді сағынған шығар. Рахмет. Жалпы карантиннен кейінгі шығармашылығыңыз қалай өрбіп жатыр?
Yani karantin vaktinde de toktamayan zir çıkardım, şuna gerek. Bırak halka onça tarap ülgürmedi. Ötkene olsun ya konsertler arkal, toylar arkal, şaksarat etniyedik. İnternet arkal en biri bilse, biri bilmiş atat şangayın zirimdi. Min karantin kesinde mini albüm şasım altı en yöntür atın. Sonu hazır, bugün şangayın zirimde orındağım gelip dur. Olay bolsa Amerikalı keşimizde ara qaray jalgastırayık, sağınış. Kalay olaysın, dəl qazır olsız jinalğan xalqtın, yani tıngdarmandardın arasında kızlar köppe, əlde jigitler sanı köppe. Onu kazır ayğaylatıp köremiz ba? Jok, men kazırga özümüzdün mına programımızda jazılğanday, men oyumşa qarasam kızlar köp sıyaqtı, dawsın qarañız. Sağınış, sen olay bolsa jigitler jağın bir sınap kör, men kızlar jağın bir sınap körin. Kızın jol jeñişke siz bastañız. Al olay bolsa kızlar, bükül küş jigerimizde jinaymız kolumuzga, özümüzdün köp ekenimizde dälildeymiz. Kızlar köñilge qalay? Sizdün statistikañız aldanmağan sıyaqtı. А мен қалдап тұрған шақ жігіттер. Жігіттердің барлығы мына сахнамыздың сол жағында жиналып тұрған сияқты. Ал қазір мен саған келесі бір статистиканы дәлелдеп беремін. Себебі, дәл қазір сахнаға өнер көрсететін азаматшаны шақырған кезде, себебі ол азаматша сахнамыздың гүлі. Барша осы сол жақтағы тұрған жігіттердің барлығы ортаға биге шығуға шығатынына мен кепілдік беремін. Демек қазір сахнаға шығатын әншімізде үлкен бір сыр болып тұр ғой деймін. Әрине, әрине, ол қызымыздың сыры сымбаттылығында, сұлулығында, еркелігінде. Олай болса, қошеметтеріңіз болсын, сахнада өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз Дана Кентай. Кәнекей қошемет, құрметпен ортамызға шақырамыз. Жігіттер жиналып тұрған жоқ, қиналып тұрған сияқты. Жоқ, шапалақ ұрсаңыздаршы. Дана Кентай қыздарыңыз, кәнеке. Сахна төріне. Қайырлы кеш баршаларыңызға. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жорап тұрсыздар ма? Қатты. Көңіл-күйлеріңіз қалай, Көктөбе? А, бәсе, енді кішкене шықты. Шыны керек, осындай концерттер біраздан бер болмай кетті. Өте қатты сағындық сіздерді. Сондықтан бүгін орындалатын әннің барлығы тек сіздердің құрметтеріңізге. Бізден сіздерге, сіздерден бізге тек қана қошеметтеріңіз, иә. Сол бізге бір үлкен сый болар еді. Шабыт беріп тұрсаңыздар, олай болса, алғашқы әннен бастайық. Керексіз бөтен адам қабылаңыздар. Хей, кеттік. Қайдасыздар? Қолдарыңыз жоғары көтерекші. Хей, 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 хей. Арттағылар. Біз екеуміз бір адамбыз, туылған екі анадан. Сүйемін ақ сезіммен, шығардың шек арадан. Жер жүзін шет ораған. Сен болмасаң жарығым-ау, жабырқап жеке қалам. Кетпеші алыстарға, керексің өте маған. Керексіз бөтен адам. Жаным, жаным, жанымның ауырғанын. Жаным мен қабылдадың, тіл қатпаған. Жаным, жаныңда жалындадым. Жанымнан да болғаның қымбат маған. Сен жадырап жүрсең болды, жанымда есен аман. Басыңа күн туса да, басыңда қате қадам. Барлығым көтер алам. Бұл өмірде бір-біріне жолықпас бекер адам. Мәңгілік бақыт сыйла, арналған жеке маған. Батылың жете оған. Жаным, жаным, жанымның ауырғанын. Жаным мен қабылдадың, тіл қатпаған. Жаным, жаным, жаныңда жалындадым. Жанымнан да болғаның қымбат
жаным мен қабылдадым тұрғат маған жаным жаным жаныңда жалындадым жанымнан да болғаның қымбат маған Ой, рахмет. Кеше Инстаграмнан опрос жасаған болатын, ертең Көктөбеге бар жатырмын, қандай әнімді айтайын деп. Ең көп дауыс жинаған ән сүйіктіме болды. Сүйіктіме әнін білесіздер ғой. Сөзім білетін болса қосылып тұрайық, иә? Олай болса кеттік. Сүйіктіме, қалауыңыз. Телефондарыңыз болса жарықтарын жағайықшы. Өтініш сіздерден. Қолдарыңызды видеоға деп оқшы. Рахмет, көп көп рахмет. Өмірімнің өлшемі сен жанымның бөлшегі өлшенбейді жүректе махаббаттың мөлшері сүйгеннен ғой ол сені сен мен үшін көкте күнсің жерде бақыт нұр едің сен жанымның бар дертіне бере аласың бір емін сені ғана сыйлап сүю мен үшін де бір бақыт жүрегім қос өмірде білемін өзің барда менде мұңсыз күндерімді сүремін барлық адам болса деймін мына біздей бақытты тілегім қайтем күн айды сезім бізді құрайды кеудемдегі жүрегім сені ғана сұрайды сені ғана сұрайды сен мен үшін көкте күнсің жерде бақыт нұр едің сен жанымның бар дертіне бере аласың бір емін ғана сыйлап сүйі мен үшін де бір бақыт жүрегім қорғанымсың қолдайтұғын қос өмірде білемін өзің барда менде мұңсыз күндерімді сүремін барлық адам болса деймін мына біздей бақытты тілегім жерде бақыт нұр едің сен жанымның бар дертіне бере аласың бір емін сені ғана сыйлап сүйу мен үшін де бір бақыт жүрегім қорғанымсың қолдайтұғын қос өмірде білемін өзің барда менде мұңсыз күндерімді сүремін адам болса деймін мұна бізде бақытты тілегім барлық адам болса деймін мұна бізде бақытты ой рахмет
Рахмет, рахмет, рахмет. Мына жақта қосылып тұрған қыздардың бәрін көрдім. Рахмет көп-көп. Сосын мына жақта менің оқырмандарым бар Инстаграмдағы. Оларды да білемін. Осы жақта тұрғандарын жаңа мен отметка істеп қойыпты. Рахмет, олай болса, махаббат магнит қабыл алыңыздар. Шап жаңа ән. Жанды бір сөзің емдейді, сенің келбетің өзіне тартады. Біздің махаббат, махаббат магнит. Менің есігім ешкімді күтпейді, менің сезімім сырларын бүкпейді. Махаббат жайлы өздері білмейді, бірақ достардың ақылы бітпейді. Ла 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 ла. Жанында жүрсең бұл өмір easy. Біздің үйіміз болса да кизи. Кейде мінезің барлығын шектейді, сонда да саған өзгелер жетпейді. Достарым тағы ақылын айтады, бірақ олардың сөздері өтпейді. Ла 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 ла. Құдай қаласына коронавирустың жүрі бітіп, жақсы әдемі өмірге қайта оралайық тегім келеді. Аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Көргеніме өте қуаныштымын. Рахмет көп-көп! Дана Кентай! Қадірменді достар, бүгін бізде керемет ән кеші өтіп жатыр, оны бәріңіз байқаған боларсыздар. Және бүгін біздің кешіміздің жүргізушісі, әрі қонағымыз әнші Сағыныш Сенбі. Қош келдіңіз аға. Ай, рахмет қарындасым. Бүгін міне Жұлдызды Көктөбе арнасындағы болып жатқан тамаша концерт құтты болсын. Көңіл күй қалай өзі? Көңіл күй бес қой бес, қайда болса да бес. Керемет аға, жалпы біздің арнамызға, бүгінгі концертімізге қандай жаңалықтармен келдіңіз? Бүгін сіздердің арналарыңызға мен жаңа шығармамен келдік. Тәтті арман деген ән. Ән жазған біздің бауырымыз Ғашықхан Шекербек, сөзін жазған Мұхтар Жақсылық.
Керемет. Енді бүгінгі тұсау кесер, яғни алғаш орындайын деп жатырсыз ғой. Ендеше арнамыздың атынан сізге құтты болсын айтамыз. Алдағы уақытта керемет ән туындыларыңыз шыға берсін. Құрметті Жұлдыз ТВ телеарнасының сүйікті көрермендері, құрметті достар, баршаңызды дәл осындай кереметті кештің қайталауын бір апта бойы Жұлдыз ТВ телеарнасына кешкі сағат 8-де тамашалауға шақырамыз. Сонымен қатар құлақ қағыс ескерту айта кетейін. Келесі сенбі дәл осы кереметті Көктөбе саябағының сахнасында кешкі сағат 8-де баршаңызды күтетін боламыз. Жұлдыз ТВ телеарнасының Жұлдыз ТВ ұжымының сіздерге арнайы дайындаған жаз бойы келе жатқан Көктөбеде жұлдыздар атты мерекелік кешінің соңғы қорытынды кеші, яғни концерті болмақ. Сондықтан баршаңызды келесі сәрсенбі дәл осы сахнада күтетін боламыз. Олай болса мерекелік кешімізді ары қарай жалғастырайық. Және де дәл қазір сахнаға шығатын, өздеріңізбен қауышуға асығып тұрған кереметтей өнерпаз, бүгінгі кештің жүргізуші, ыстық ықыластарыңызбен, қошеметтеріңізбен қарсы алыңыздар. Сағыныш Сенбі. Ай бәрекелді, саяна қыздарыңызға қошеметтеріңіздер. Көңіл күй қалай болып жатыр? Кеттік ендеше тамаша әндер, мына Мұхтар Жақсылық бауырымыздың сөзіне жазылған Ғазихан Шекербек бауырымыздың тәтті арман. Армандарымыз тәтті болсын, қадамдарыңыз сәтті болсын. Кәнекей Көктөбе, әдемі тамаша сіздер үшін. Кеттік жігіттер. Тәтті арманым ай, атқан таңым ай, өзіңсің менің тапқан бағым ай. Мөлдірім ай, көктем гүлім ай, төгілсін гүлім көктен нұрың ай. Кәнекей көшеметке, кешіріп болсам. Қалайда қалай дейсің бе, солайда солай дейсің бе, сыздайды сенің жүрегің білемін, маған да оңай дейсің бе. Ән арнадым ағарманым, сендей сұлу таба алмадым, жердің жүзін айналып. Сүймейді деп алаңдама, жіпсіз ботам саған ғана, қалғаным ай байланып. Тәтті арманым ай, атқан таңым ай, өзіңсің менің тапқан бағым ай. Өлдірім ай, көктем гүлім ай, төгілсін гүлім көктен нұрың ай. Жетер дейсің бе немене, кетем дейсің бе немене, ұмыту мені алтыным жарқыным, қолыңнан бірақ келеме. Күлімдеймін түн өрмеймін, сен ешқайда жібермеймін, мынау жалған бес күнді. Болсын мейлі келді ғұмыр, мен өзіңді ерке гүл бермеймін ай ешкімге. Тәтті арманым ай, атқан таңым ай, өзімсің менің тапқан бағым ай. Өлдірім ай, көктен гүлім ай, өлсін гүлім көктен нұрың ай. Тәтті арманым ай, атқан таңым ай, өзіңсің менің тапқан бағым ай. Өлдірім ай, көктем гүлім ай, төгілсін гүлім көктен нұрың ай. Айта берейін ба, қайта берейін ба деген шабалақтарыңыз азу болады. Ендесе тағы да бір тамаша ән, Мұхтар Жақсылық бауырымыз сөзіне жазылған Жолдасхан Әбдіхан бауырымыздың «Қой алмайым» деген ән. Тек қана «Қой алмайық», «Той құтты болсын» деген бұл ынтымақ береке. Ел аман болсын, кәнеке, кәне жастар, бір билеп жүрейік. Әлі
дауысын шығарып жүр, сән дауысы қана, бек сұлтаны қана. Шарқ-шарқ етіп сиқырланырын, ұрлап алдың ұйқымды күнін, қайта-қайта өзіңді ғана, аңсай берем сүйкімді гүлін. Маған күлі арман сияқты, көзден моншақ тамған сияқты, сенсіз өмірді қызық болмай, бәрі бітіп қалған сияқты. Оралмайсың, оралмайсың, қайтайын алып соғалмайсың, сен шынымен алшақ кеттің бе? Қоғалдайсың, доғармайсың, неге бірге болалмайсың, әлде менен шаршап кеттің бе? Енді мені жылатар қаймын, әлі қимай үміт арнаймын. Қасын сол ұмытсам дағы, шалғыз сені ұмыт алмаймын. Еш нәрседен аянбай мүлдем, жүрек сырын баяндай білген. Қазір бәрін қойып кетсем де, тек сүйуді қой алмаймын мен. Қой алмаймын, қой алмаймын, бал жүзіңе той алмаймын, сен бәрінен тәттісің жаным. Қой алмаймын, қоямын деп жай алмаймын, ұға білші ақ құсым бәрін. Айналып соғалмайсың, сен шынымен алшақ кеттің бе? Қоғалдайсың, доғармайсың, неге бірге болалмайсың, әлде менен шаршап кеттің бе? Қой алмаймын, қой алмаймын, бал жүзіңе той алмаймын, сен бәрінен тәттісің жаным. Қой алмаймын, қой алмаймын, қоямын деп жай алдаймын, ұға білші ақ құсым бәрін. Оға білші ақ құсым бәрін. Саяғымыздар көшіметтеріңіз болсын, сағыныш сенбі. Сағыныш, дәл осы сахнада сізге қояр бір ерекше сұрағым бар. Сіз білесіз, Қазақстан зайырлы көп ұлтты мемлекет. Осыған байланысты қазақ эстрадасындағы топтардың аталуы, яғни атауы әр түрлі тілде құрылып жатады. Осыған көз қарасыңыз қалай? Әрине, енді бүгінгі кеште сіз айтып отқан сұрақтарға, біздің енді эстрадада жұптар көп, бірақ бүгінгі шығайын деп тұрған өте ерекше жұп деп ойлаймын. Аха, сұрағымды қайтадан қоя кетейін, иә? Мысалға қараңыз, сахнада мысалға ZG Gets деп жатады, The Silk Way деп жатады, я мысалға орыс тілде, ағылшын тілде, әр түрлі тілде топтар пайда болып жатады. Сізге осы ұнай ма, әлде қазақ сахнасында жүрген өнерпаздардың аталуы әрине қазақ тілінде болған дұрыс деп ойлайсыз ба? Әрине қазақтың тілінде болғанға не жетсін деген мен де осы пікірдемін. Одан аулақ емеспін, бірақ енді жаһанданудамыз, өмір сүріп жатырмыз. Сіздің екінші сұрағыңызға да аулақ емеспін мен негізінде. Жақсы, жақсы, олай болса ойыңызды түсіндім. Ал дәл қазір сахнаға шығатын өнерпаз, яғни ерекше гүлдеріміздің есімі нағыз қазақи және есімдері атына сай. Оны да мен біліп отырмын, байқап отырмын. Нағыз қазақи болса енді мен хабарлайын ба, әлде өзіңіз хабарлай бересіз ба? Көрерменнің ықыластары жоқ, бір шапалақ күтіп аламыз ба көрерменнің? Олай болса көрерменнен ерекше ықылас шапалақ болсын. Әрине, қошемет, құрмет, шапалақтарыңыз. Қошеметтеріңіз болсын. Дәл қазір сахнада өздеріңіздің құрметтеріңізге сүйікті әншілеріңіз әдемі май дуэті. Әдемі май тобының қыздарын әдемі қошемет құрметпен бүгінгі әдемі сахнамызға шақырайық. Кәнеке, шапалақтарыңыз, қошемет, құрметтеріңіз. Қайырлы кеш, Алматы. Қалдарыңыз қалай? Ай,
kaçın kap sürmez Şanımız jadırap jazday Enimiz kumide sanday Sağınış kuşağın jazday Qoldarın sozday Şaşuğumuz Sirensin be деп аталады. Қабылдаңыздар. Әрқашан Жұлдыз ТВ телеарнасымен бірге болыңыздар. Ой, көп рахмет. Көп рахмет. Махаббаттарыңыз мәңгілік болсын. Сүйгендеріңізге сүрінбей жетіңіздер. Ал кеттік. Көңілдірек. Қошеметтеріңіз қайда? Сенесің бе? Karadım
Ата Тыңғыш Апкелі Сіңілі Дуэт Адемай Тобы бүгін бізде қонақта. Хош келдіңіздер. Хош көрдік, кеш жарық. Қалайсыздар? Бүгін Көктөбе кешінде Жұлдыз ТВ телеарнасының ұйымдастыруымен күшті концерт болып жатыр. Қуанып жатырмыз енді. Бүгін той ашылды деп жатыр, концерт болып жатыр. Бүгін біз Көктөбе алаңына жай келген жоқпыз. Тосын сүйімізді алып келдік, ол мінекей. Бұл біздің ініміз Арсен. Жоқ, туысқан ініміз, яғни өнерде өмірде танысқанбыз. Бүгін бірге өнер көрсетіп жүрміз. Яғни ән айтады, барабан тартады, өнер өте көп жалпы. Ал Арсен, мен сіздерге сұрақ қояйыншы, жалпы не үшін топтың аты Әдемай? Оны кім қойды? Қараңшы аспанға деп па? Сізде қазір ай жоқ екен ғой. Аспанда ай әдемі ғой өте. Оның сұлулығына шек жоқ. Оның үстіне жарық беріп тұрады. Өте биікте. Сондықтан біз сондай жұлдызымыз биікте жарқырасын, сол ай сияқты керемет әдемі болайық деген мақсатта екеуміз бірге қойғанбыз. Яғни көшеде келе атып, қол ұстасып келе жатып, айды көріп, соған қарап әдемі ай деп атап кеттік. Жалпы бір отбасыдан екі бірдей жестаңдай әнші шығу, жалпы шығармашылықпен, өнермен айналысу қиын емес пе? Бұл сұраққа әсем жауап берсінші енді. Әрине, бастапқыда ата-анамыз қарсы болған, қазір керісінше қолдайды, барынша біздің өнерімізді бағалап, өте қатты құрметпен қарайды, бізге көмектеседі барлық жағынан. Ешқандай қиындық жоқ. Қадірменді достар, әр сәрсенбі сайын біздің Жұлдыз ТВ арнасы Жұлдыздар Көктөбеде концертін өткізгелі осымен 11-ші апта. Және бізді әрдайым қолдап келетін Жұлдыз ТВ арнасының сүйікті әншісі, талантты әнші Мұхтар Ханзада бізде қонақта. Аға, қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік, көңіл күй өте жақсы, өте керемет. Біз әрдайым қолдайтыныңыз үшін сізге алғыс айтамыз. Әрине, өзіміздің қазақ теле арналарын әрқашан қолдап, биікке көтеріп жүру үшін әншілер ғой, мен әрқашан қолдап жүрем. Рахмет аға. Аға, жақында ғана Серікбол Сайлаубекпен Келіншектер деген Су жаңа әніңіз шықты. Жалпы сіздің ән қоржыныңызды қарап отырсақ, сырдың сұлуы болсын, сары қыз болсын, барлығы әйел адамдарға арналған әндер. Ағаларға да әндер арнап жатсыз. Жалпы осы сыр неде? Неге қыздарға әндер көп арналады? Қыздарға арналған әндерім өте көп. Баяу әндер, махаббат әндер. Бірақ енді көбінесе сұранысқа көп сұранатын осы келіншектер ғой. Көп бізде Қазақстанда бір көп деген процент әйел адамнан семьяда, семьялы адамдар көп қой. Сондықтан сол келіншектерге арнап жазайық, жазайықшы деген бір жақсы оймен жазған ән еді. Серікболмен дуэт жазайықшы деп. Авторлары кім? Бұның әнін, келіншектердің әнін Серікбол Сайлаубек өзі жазған, сөзін Ринат Зайытов ағамыз жазып берді. Керемет аға, құтты болсын тағы да. Бүгін сахнамызда осы әнді орындай аласыздар ма? Енді бұл әнді қасында Серікболға жоқ. Бұйырса келесі концертте міндетті түрде орындауға тырысамыз. Бүгін бір жаңа ән алып келдім, шай ішейік деген. Керемет аға. Соны орындап беремін енді. Сағыныш, құрметті достар, дәл қазір сахнада тұрып мен ерекше жанды туған күнімен құттықтап, есімін атап өткім келеді. Олай болса, дәл бүгін Адамбек Заңғар 7 жасқа толып жатыр екен. Заңғар, туған күнің құтты болсын. Заңғар қайда екен? Жүр ме осында? Заңғар осында жүр. Заңғардың атынан қошемет деп қойыңыздар, туған күнімен құттықтап қояйық. Өте тамаша, міне Заңғардың туған күнімен тағы да бір жақсы жаңалық оқиын деп тұрмын. Саяна, құдай қаласа, мынау жоғары жақтағы басшылық тойға рұқсат беріп жатыр. Енді сүйікті әншілерімізді, қадірлі көрермендер, қадірлі ағайын туыс теледидардан ғана емес, үлкен той жиындардан көретін боламыз жақында. Әрине, Сағыныш, бұл өнер азаматтары үшін емес, сонымен қатар халық үшін де өте қуанышты жаңалықтардың бірі, соңғы жаңалықтардың бірі, және де алайда, Сағыныш, бұлардың ішінен мен шаршама тек шаршама аяқ қолым талса да деп айтатын, семдететін, тойды жарып шығатын ерекше орындаушы халықтың сүйікті өнерпазы Мұхтар Ханзаданың орнын бөлек айтқым келеді. Мұхтар Ханзада өзінде әсем әні де, сәні де,
жүрөгү де сондай кең, ол өтте мени Қазақтың бір серісін айналды қазір. Жай ғана серге айналған жоқ. Мына жаңа айтып отқан тойымыз ашылып отыр енді. Тойымыздың ханзадасын айналды деген. Тек тойымыз емес, сонымен қатар сахнамыздың ханзадасы болшы. Қошемет қонақ қан ортада міне. Мұхтар ханзада. Рахмет. Сіздерге көп-көп рахмет. Ассалаумағалейкум. Менің бауырларым, қарындастарым, әпкелерім, ағаларым, інілерім. Барлығы осы жерде ғой, а? Көңілге қалай, кішкене тоңып тұрсыздар ма? Ештеңе етпес. Көңіл күйіміз жақсы болса, тоңбаймыз. Енді бірден көңіл өлінің бастайын десем, бір әдемі ән орындағым келіп тұр сіздерге. Ей перизат деген Ұлықбек деген ағамыздың әдемі сөзінде жазылған Ей перизат әнін қабыл алыңыздар кішкене. Содан бастайық. Көңіл тұрайық кішкене. Кішкене қозғалып тұрайық әрге. Тоңбаймыз сол кезде. Ла ла Ey Перизат, аңсар жанға тағдыр дайым гүл берер ме? Жуынатын кәусар бар ма? Ақ қанатын кірлегенде ла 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 Сен ойласам, әй Перизат Жан жүрегім қан жылаған Бар тілегім, әй Перизат Қайда жүрсең сен жыраман У берсеңде, шөл дегенде Бас тартпайман сен дегенде У берсеңде шөл дегенде Бас тартпайман сен дегенде Ла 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 Жан жаса да, ей Перизат Өкініштің бар салмағы Кештім сені, ей Перизат Қанша запқа салсаң дағы Мен өзімді сүйіп өтем Сені сүймеу күйік екен Мен өзіңді сүйіп өтем Сені сүймеу күйік екен Қанақта қылығым дел терістесін Судан таза, сүттен әппақ Сен мен үшін періштесің Сен мен үшін періштесің Ла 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 La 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 Рахмет ағайын. Енді осындай Алматының төрінде Көктөбенің биік шыңында керемет концерт болып жатыр. Жұлдыз ТВ-ге осындай мың-мың рахмет. Осындай концерттер әрқашан жиі болып тұрсын. Сіздермен біз мақтанамыз, сіздер жұлдыздар, біз аспан болсақ кеттік әнекей. Көңіл тұрайық па?
Bilimiz mi? Ademe bir ən alıp geldim bugün osu. Көктөбенин төрүндөгү Жылдыз ТВ каналынын адемы бир концертинде тусагын кесейинчи деп шай ичейик деген, өзүбүз отуруп шай ичейик деген бир ан жазган эм, сонун силерге тартып өттүм деп тур. Көңүл турак, жылы турамыз сегизде, кеттик аныке. Кабыл алыңыздар. Катырак. Катырак музыка. Me biyik tarnayın, dendisin kuyup tardayım. Kabahta tüyüp barmayın, tüsün şu kuyuk bolmayan. Şeyiniz kan jılım şığar, sezimge kuyup kalmayın. Sezimde oluqtayınşı, sözümde umutmayınşı. Külkümmen kıdıqtayınşı. Mandaydan ter şığaratın, şayından oruttayınşı. Mandaydan ter şığaratın, şayından bir ırttayınşı. Bağımda jandırayınşı, әніме салдырайыншы, таңыңды таң құрайыншы, есіңнен таңдырайыншы. Сүт қатып шайыңнан берші, шөлімді қандырайыншы. Сезімді ұлықтайыншы, сөзіңдай ұмытпайыншы. Күлкіммен қыдықтайыншы. Маңдайдан тер шығаратын, шайыңнан ұрыттайыншы. Айынша маңдайдан тер шығаратын, шайыңнан бір ұрттайынша. Сүт қатып шайыңнан берші, шөлімді қандырайынша. Сезімді ұлықтайыншы, сөзімді ұмытпайыншы. Күлкіммен қыдықтайыншы. Маңдайдан тер шығаратын, шайыңнан ұрыттайыншы. Сезімді ұлықтайыншы, сөзімді ұмытпайыншы. Күлкіммен қыдықтайыншы. Маңдайдан тер шығаратын, шайыңнан ұрыттайыншы. Маңдайдан бір ұрттайыншы, шайыңнан бір ұрттайыншы. Ай, рахмет ағайын! Қошеметтеріңізге рахмет. Не деген қошемет мұны? Жаңа әнімізді осы Жандос Қаржаубай бауырым жазып бергені тәнімен сөзін. Қалай екен, ұнады ма? Арқашан тыңдап жүрек, ертең тұсауын кесеміз бұйырса. Барлық жерден. Енді келгеннен кейін тағы да әнімізді ары қарай жалғастырып кетейік. Сіз бүгін Көктөбеге келесіз ғой деп дайректке көп маған SMS-тер келді төшірдегі. Барша қарындастарымыз, әсем қарындасымыз бар, жансая қарындастарымыз бар. Тағы да көптеген баршаңызға рахмет. Осындай өнерімізді қадірлеп құрметтеп келгендеріңізге мың алғыс. Отбастарыңызға амандық, бақ береке тілеймін. Осы жерде тұрған барша қыздар бақытты болсын. Бақыттарын тауыңыздар. Енді тағы да бір Сырдың сұлуы деген әдемі ән бар, соны сіздерге тағы да тартып өтеміз. Қабыл алыңыздар, Төрехан Сәдет бауырымыздың жазып берген әні. Ал көңілді тұрақ әліге! Жаным сонда да құрғым келеді. Сырдың сұлуы қаншасымен жан үйе басын. Сырдың сұлуы, сырдың сұлуын сырғасының сыңғырынан тани аласың. Сырдың сұлуы, сырдың сұлуын сырғасының сыңғырынан тани аласың.
жанасың. Сезімін жарияласын, сезіміме береді әр үй бағасын. Келін болса үйіме сырдың сұлуы, ана болып бастайды карьерасын. Сырдың сұлуы, сырдың сұлуын, сырғасының сыңғырынан таниясын. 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 Сырғасының сыңғырынан таниясын. Ай, бәрекелді, рахмет ағайын. Сіздер үшін таңсақ қой. Мына концерт тағы да сағым қалатын сияқтымыз ғой, е? Мына болмайтын сияқты да, е? Күн суып барады. Иә. Рисковать етейін деп тұрмын бір ән тағы да. Сіздерді қимай тұрмын. Тағы да бір өлең айтайын, е? Шапала құрсаңыздар айтайын, немесе үйге қайтайын. Рахмет ағайын, осындай шынайы көңілдеріңізге рахмет. Şarşamağını ait birinç sizlerin kürmetlerinizi. Kuğumlu tırmızı aşkı hanıge. Şarşamay! Zansla bile duray hanıge! Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da, şulğunu bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şarşamay, şarşamay, ayak kolum talsa da, şulğunu bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şırhamay dayın, bəri turup bilesin, bəri turup bilesin. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsada, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şarşamay, şarşamay, ayak kolum talsaday, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Karap durmay endişe, bileğinizdir şarşamay, bileğinizdir şarşamay. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şarşamay, şarşamay, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şarşamay, şarşamay, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Şarşamay, şarşamay, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir beyleyik, şan çıkarım ortada. Ay, bərəkəldə, rahmet ağayın.
Muhtar Ханзада ұлдарыңыз кенеке. Кеткім келе қалды мына жерден. Болды ма? Muhtar кетпе, мұздап тұрмыз, кетпе, кетпе. Мына а? Қос жібер аттың басын. Бәрекелді ағайын. Біздер шапала құрса, қошеме тұрса айта береміз ғой негізі. Сондай жақсы көреміз. Енді бір ән айтайық, үйге қайтам деген, е? Сонымен бәрімізге айтайық, е? Бітті ме концерт? Үйге қайтам деген Әділет Жауғашардың әні сөзін Рамазан Аматай жазған. Үйге қайтам деген ән жазып берейін осы. Алматыда әсем қаладан шыққанын қабыл алыңыздар. Жарықтарымыз жағайық шыққанға. Мені керемет. Алматыда сүйген қалам, адамдары миллиондаған, шаршамай ма адам қылудан? Шаршап кеттім ел сенер ме, әріптестім кеңседен де, таңдап алған мамандығымнан. Болыңыздар кешірімді, телефоным өшірулі, сұрағанға сүй деп айтыңдар. Аяқталды жұмыс күні, керек жаның тыныштығы, өздеріңді үйге қайтыңдар. Үйге қайтам, сағындым мен, береке толы үй үшін. Үйге қайтам, сағындым мен, бөбектерімнің иесін. Үйге қайтам, сағындым мен, асыл жарымның кешкасын. Сұлулығын, қылықтарын, айтпай-ақ қоям басқасын. Қызым өсіп келе жатыр, қызым өсіп келе жатыр, тоқтатпайсың уақытты мүлдем. Үйім толы несібеге, мұңаямын осы неге, ойлап тұрсам бақыттымын мен. Ең қымбатты достарыма, өмір деген қасқағыма, ұмытыңдар баяғы жерді. Кешір мені сүйгеніма, уәде берем үйге мынау, кеш келуді қоямын енді. Үйге қайтам, сағындым мен, береке толы үй үшін. Үйге қайтам, сағындым мен, бөбектерімнің иесін. Үйге қайтам, сағындым мен, асыл жарымның кешкасын. Сұлулығын, қылықтарын, айтпай-ақ қоям басқасын. Үйге қайтам, сағындым мен, береке толы үй үшін. Үйге қайтам, сағындым мен, бөбектерімнің иесін. Үйге қайтам, сағындым мен, асыл жарымның кешкасын. Сұлулығын, қылықтарын, айтпай-ақ қоям басқасын. Рахмет ағайын, бақыты болыңыздар. Мұхтар Ханзада ұлдарыңыз міне. Кеш қалмай үйге қайтып жүріңіздер. Дұрыс айтады. Бақыты болыңыздар. Өз үйге қайтатын уақыт болды. Мұхтар Ханзада ұлдарыңызға қошемет. Рахмет. Кеш жалғасуда. Ал Саяна, енді мен білмедім, алайда тағы ортамызда бүгін жігіттердің серілері көп сияқты мына жерде. Әрине, Сағыныш, дұрыс айтасың, әудемейтін қазақ жоқ деген бар. Әр қазақ баласының дауысы да, өзі де, сымбаты да әрдайым ерекшеленіп тұрады емес пе? Әрине, сондықтан да бүгін біз қошеметтеп, құрметтеп осы Жұлдыз тобы музыка арнасына тағы да бір жас әншіміз жұлдызы жарқырайын деп тұрған сияқты. Көрермендердің сықыласына бөленуге. Олай болса, сахнаға шақырайық. Сахнада Тимур Жүніс. Жүніс хан ұлдарыңызды қошеметті құрметті. Ортамызға шақырайық. Кәлекей жастар, қошемет қайда?
Assalamu alaikum, kurmete Almaty qalasının tırgındarı, jene de qala qonaqtarı. Mekelik köşümüzü jalgastıramız başa, arılarımızın kurmetine, sizlerin kurmetlerinizge. Ердегі мың бір түн, бекесің ай ме күн, бекесің жұлдызымсың арман жақтарымнан. Әлде күн, бекесің әлде нұр, бекесің ханшайымсың асап жүрек сағынған. Мың бір түн, бекесің ай ме күн, бекесің жұлдызымсың арман жақтарымнан. Әлде күн, бекесің әлде нұр, бекесің ханшайымсың асап жүрек сағынған. Тотыдай түрленесің, ғажайып күйгенесің, назданып нұрланғанда, құлпырады бұл жалғанда, о. Аяулы жан сырымсың, аяулым бал шырымсың, о. Шығыстың аруындай, ақсәулелі ай нұрындай, о. Ертегі мың бір түн, бекесің ай ме күн, бекесің жұлдызымсың арылма жақтарымнан. Әлде күн, бекесің әлде нұр, бекесің ханшайымсың асап жүрек сағынған. Мың бір түн, бекесің ай ме күн, бекесің жұлдызымсың арылма жақтарымнан. Әлде күн, бекесің әлде нұр, бекесің ханшайымсың асап жүрек сағынған. Келесі тыңдайтын әндеріңіз өзімнің жаңа әндерімнің бірі «Мен сені ұмытқанмын бұрыннан». Барша келген қонақтарымыздың құрметіне. Жолымыз бір болған, бірақ біз білмеппіз ал ерте не тағды. Тосарын кім далдан, ол күндер өткеннің елесі. Өмірді оралмас белесі, енді оны есіме салмашы өзіңге. Сұрарым тек осы,
Мен сені ұмытқан бұрыннан жүректе басқаға бұрыла жаураға жауынды көктемдей бір жылы содан соң суынған қайдысың мазалап көп мені онсызда өз мұның жоқ еді араны бөліп тұр бір өзен іздеме жоқ оның өткелі көңілі жерде жүр көктемес болмасын сөзіме өкпенеш себебі сезімден нәзік гүл солған соң қайтадан көктемес мен сені ұмытқан бұрыннан жүректе басқаға бұрылған жаураған жауынды көктемдей бір жылып содан соң суынған қайтесің мазалап көп мені онсызда өз мұңым жоқ еді араны бөліп тұр бір өзен іздеме жоқ оның өткелі өз мұңым жоқ пені араны бөліп тұр бір өзен іздеме жоқ оның өткелі араны бөліп тұр бір өзен іздеме жоқ оның өткелі Кеш қымбат көрермендер, бүгін біздің жұлдыздар Көктөбеде ән кешінде қонақта Тимур Жүнісхан. Қош келдіңіз Тимур аға. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім тамаша. Әдеттегідей өте жоғары көңіл күйдем. Бірсе барша келген қонақтарымызға да 100% көтеріңкі көңіл күй тілейтін шығармыз. Керемет, бізге келген әрбір әнші осындай керемет көңіл күймен келу керек деп ойлаймын. Ал Тимур Мырза, әңгімемізді бастамас бұрын сіздегі жақсы жаңалықтармен халқымызға кішкене өзіңіздің ән репертуарыңыздағы әндермен бөлісе кетсеңіз. Бұйыртса, қазіргі таңда екі әнді дайын тұр, былай айтқанда стартта тұр. Жақында осы бір айдың көлемінде тағы бір ән шыққан болатын. Енді Алла қаласа биылдыққа ең бірінші жоспар бейне клип. Бұйыртса бейне клипті де көретін боласыздар жақын күндері. Әндерін әзірге айта алмаймын. Толықты мүмкін әннің атауы да өзгеруі мүмкін. Әзірге жай музыкасы сөзі жазылып қойды, бірақ тақырып әлі қойылған жоқ. Керемет, біз де шын жүректен қуаныштымыз. Алдағы уақытта бейнебаяныңызды біздің арнадан көреміз деген ойдамын. Жалпы Тимур аға кеше ғана жақсы жаңалықты көріп жатырмыз. Тойға рұқсат беріпті. Енді жалпы сұрайыншы, өзіңіз тойға барып, ән айтып, халықты жаң көңілін көтеріп жүрген әнші сіздер ғой енді. Кешеден бері ұсыныстар түсіп жатыр ма көптеп? Иә, бұйыртса өте күшті жаңалықтардың бірі. Өйткені біз әсіресе осы тойға қызмет жасайтын адамдардың көбісі жұмыссыз отырып қалдық. Енді шын жүректен қатты қуандық. Енді бірінші Алла, екінші халықтың арқасындағы өсіп жүргеніміз. Енді біздің көбінесе нәпақамыз сол тойдан табамыз ғой. Қуаныштымыз. Біз де қуаныштымыз Тимур аға. Жалпы сізді ән әлемінен бөлек кино әлемінен де көптеп байқайтынбыз бұрынырақ. Ал қазір кино саласында сізге ұсыныстар түсіп жатқан жоқ па? Осы жазда толық метражды сериалға түстік Астана каналының
второстепенный роль дейді, қосалқы рөлде болдым. Енді Алла қаласа тағы да бұйырса шақыртылды алынды. Енді о жобаларды күтудеміз. Қазір күтудеміз. Шақыртып жатса міндетті түрде түсім. Аллах қаласа. Yeah, бізде сізді көгілдір экраннан көргіміз келеді. Әсіресе қазақ кино индустриясында Тимур Жүнісханның аты жақсы әріппен қалыптасса деген ойымыз бар. Жалпы қымбат көрермендер, енді Тимур ағаға соңғы сұрақ қояйын. Жалпы Тимур аға алдағы уақытта эстрадамыздың қандай әншісімен дуэт орындағыңыз келеді? Маған эстрадада көп әншілер ұнайды. Мен топ 3-тікті айтайын. Біріншісі Айқынмен айтқым келеді. Екіншісі Нұржан Керменбаев ұнайды. Үшіншісі бір қыздармен айтқым келеді. Ерболаттың қарындасы Салтанат Құдайберген. Құдайберген мен сол кісімен айтқым келеді. Енді болашақта мүмкін көріп жатса үлкен сәлемдеме сіздерге. Иә, шынымен де Тимур ағаның ұсынысын жақсылап қабыл аларсыздар деген есеміз. Қымбат көрермендер, бүгін бізде қонақта болған эстрадамыздың жас жарық жұлдызы Тимур Жүнісхан. Аға, тағы да қош келдіңіз. Осындай керемет әндеріңізбен біздің концерттерге келе беріңіз, қуанта беріңіз. Сағыныш, құрметті Көктөбе саябағының қонақтары дәл қазір ортада әуезді әсем әннің Сау кесілейін деп тұр, кереметтей жаңалық жәнде ол әннің ырғақтығы соншалық баршамызға билеп алуға рұқсат. Ия, қазір ортаға шығатын жас әншіміз, Саяна қарындасым айтып отырғандай, биле-биле деп айтылатын тамаша ән екен. Ендеше көңілдеріңізден шығатындай бір тамаша, тағы жас жұлдыз. Бауырымыз келіп отыр ортамызға. Қошеметтеріңізбен Дінмұхаммед Абдрахман. Дінмұхаммед Абдрахман ұлдарыңыз, қошемет құрметпен. Қош келіп асыз. Merhaba. Assalamu alaikum. Hani var mı bilin? Kırıp geldim ortağa, kumandatıp men alıstan. Ortadağı jigitler bilip bir-birime jarasqan. Alıstan seni kördim, közlerinde oçalandağan. Jımıyıp mağan küldün. Sensin jürekimde urlağan Qadam basıp Kelem men sağan qaray Qimıldaşı Qimıldarın bağan ulay Bile bile toxtama Jürek muğayıp tursa da Bizler birge bileyik Şır aynalıq ortada Bile bile toxtama Jürek muğayıp tursa da
Ева телеарнасының көрермендері, бүгін біздің көңілді концертіміздің қонағы жас әнші, талантты әнші Абдурахман Дінмұхамед. Қош келдіңіз аға. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша. Біздің концерт ұнап жатыр ма? Әрине, осы концертте бүгін бірінші рет өнер көрсетіп жатырмын. Құдай қаласа бұл соңғысы деп ойламаймын. Жұлдыз ТВ ұжымына алғыс, рахмет көп-көп. Рахмет сізге. Жалпы шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Алла қаласа осы келесі айда тағы да жаңа екі ән тұсауын кесейін деп жатыр, Құдай қаласа. Жақсы, рахмет сізге. Жалпы сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Өнер сахнасында қай әншіні үлгі тұтасыз? Қайрат Нұртас, Димаш, Мейрамбек Беспаев. Рахмет сізге көп-көп. Жалпы халқыңызға, еліңізге айтатын ыстық ықыласыңыз болса, көгілдір экраннан жолдасаңыз болады. Барша халықты амандық тілеймін. Деніміз сау болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осындай көңілді кештерде осылай бас қосып бәріміз сіз біздесіп жүре берейік, аман болайық. Достар, мерекелік кешімізді ары қарай жалғастырамыз және де дәл қазір өзінің сүйікті тыңдармандарымен қауышқысы келіп тұрған, соншама бір асығып тұрған өнерпазымызға кезек берейік, Сағыныш. Ортаға ендеше біздің Назар Серік бауырымыз әрбір жастардың назарын өзіне тамаша әндермен арнап, талантты орындаушы, талапты. Осы концертті аяқтайтын Назар Серік ұлдарыңыз, қанеке? Кішкене берек тұрсаңыздар. Кеттік маэстро музыку. Дас. Жаңбырда жауған кезде жолықпай жүрміз, бізде уақытта жері қарашы. Сәлемші жолдарың ба, су болған қолдарымда қанша мен барым санашы. Жолықпай жүрміз бізде уақытта жері қарашы.
Сәлем сен жолдадың ба су болған қолдарымда қанша гүл барын санашы Жаңбырда жауған кезде жолықпай жүрміз бізде уақытта жері қарашы Сәлем сен жолдадың ба су болған қолдарымда қанша гүл барын санашы Ақ жауын себелейді бір арман жетелейді өзіңді көргімде келе Келсекші жалындырмай сен мені сағындырмай көркенім осы да жете Опа! Рахмет! Ойбай рахмет! Thank you, thank you! Кет! Сенсің менің торғайым, суық көзден қорғайым Ыстығыңа жылытшы да суығыңа тоңбайын Алматыдағы көңілді кешіміз жалғасуда. Бізде қонақта күміс көмей әнші Назар Серік. Қош келдіңіз аға. Қош көрдік. Рахмет шақырғандарыңызға. Ассалаумағалейкум барша көктөбеліктерге және де Жұлдыз ТВ арнасына. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй тамаша, бірақ кішкене суықтау болып тұр. Күз мезгіліне қойған жоспарларыңыз қандай? Күз мезгіліне жоспарлар көп, құпия. Шығармашылығыңызда не жаңалықтар болып жатқанын сұрамай ақ қоямыз осында? Клип жаңа бейнебаян түсірілді. Жұлдыз ТВ каналынан жүріп жатыр, жаңа әндер жазылып жатыр.
бәрі өз уақытымен ғой. Рахмет. Жалпы Назараға сіздің білім алған ордаңыз жайлы айтып өтсеңіз. Алматыда оқығам. Дмитрий Снегин атындағы 30-шы мектепте, гимназияда, осы Ленинан бойында. Одан кейін эстрада цирк колледжінде оқыдым, эстрада вокал мамандығына. Аха, рахмет. Жалпы эстрада жұлдыздарының арасында кімді өзіңізге үлгі тұтасыз? Қайрат Нұртас. Ресей жұлдызы Дима Билан, ағылшындар жұлдызы, қалай айтсам, шетел жұлдызы Энрике Иглесиас. Ха, рахмет сізге көп-көп. Жалпы өзіңіздің халқыңызға, тыңдармандарыңызға жолдайтын сәлеміңіз болса, Жұлдыз ТВ арнасынан жолдасаңыз болады. Барша бауырларыма, туысқандарыма, бәріне Алматыдан, анау-мынау емес Көктөбе саябағынан баршаңызға ассалаумағалейкум. Мен сіздерді жақсы көремін. Ал енді қадірлі достар, Көктөбе тұрғындары, қала тұрғындары, сіздерді біз қимай-қимай қоштасайын деп тұрған сияқтымыз алдымызда. Әлі талай концерттерде жүздесуге амандықта сауықта келсек, ел аман жұрт тыныш болсын. Әрине сағыныш, құрметті Жұлдыз ТВ телеарнасының сүйікті көрермендері, өздеріңізді дәл осы Көктөбе саябағының кереметтей сахнасында алдымыздағы сәрсенбі күні кешке күтетін боламыз. Жұлдыз ТВ телеарнасының өздеріңізге арнаған Жұлдыздар Көктөбеде атты концертінің соңғы қорытынды концерті олай болса, келесі сәрсенбіде амандықта жақсы күнде жүздескенше.